Ассалаумағалейкум достар, бүгін сіздермен эндокрин жүйесінің екінші сабағын қарастыратын боламыз. Алдыңғы сабақта сіздермен нервтік жүйе мен эндокриндік жүйенің айырмашылықтарын, гормондар туралы жалпы түсініктеме, сонымен қоса олардың әсер ету механизмдерін, позитив фидбәк және де негатив фидбәкті қарастырған болатынбыз. Тағы да қысқаша гипофиз бен гипоталамусқа тоқталған болатынбыз. Гипоталамусқа жалпылама тоқталған болсақ, оны жалғастыратын болсақ, гипоталамуста әртүрлі ядролар бар. Осы ядролардан релизинг гормондар бөлінеді және де статиндер бөлінеді. Екеуі стимул эффект немесе ингибирлеуші эффект береді. Релизинг гормондар стимул берсе, статиндер ингибирлейтін эффект береді. Олар қайда эффект береді? Яғни питуитary гланд бар, гипофиз бар, ол да мида орналасқан орталық болып, осы статиндермен ингибирлеуші статиндермен релизинг гормондардан сигнал алады да, питуитary гландта, гипофизда әртүрлі жасушалар болады. Осы жасушаларға осы гормондар әсер ету арқылы әртүрлі питуитary гланд өзінен гормондар бөліп шығарады. Гипоталамусқа жалпылама нейроанатомияны өткен кезімізде толықтай тоқталатын боламыз, ал питуитary гландты бүгін қарастырып өтеміз. Енді питуитary гланд алдыңғы айтқанымыздай 0,5-0,6 граммды құрайды, және де сондай кішкентай болғанда қарамастан көптеген гормондар бөліп, басқа бездердің функцияларын басқарады екен. Питуитary гланд ол үш бөлікке бөлеміз. Pituitary гландты гипофизді anterior pituitary, posterior pituitary and intermediate lobe. Кей деректерде екіге ғана бөледі, anterior и posterior етіп, ал кей деректерде үшке бөледі. Біз үшке бөліп қарастыратын боламыз. Anterior pituitary, яғни гипофиздің алдыңғы бөлігі, ол аденогипофиз деп те аталады. Және де олар орал эктодермнан дамиды. Радке пауч деп жазылып қойыпты. Қазір қысқаша тоқталып кетейік. Барлығымыз білетіндей pituitary гланд, гипофиз турецкая сетлада орналасқан. Турецкая сетла деп осыны алатын болсақ, ол осы турецкая сетлада гипофиз дамитын болса, оның дамуы эмбрионал жағынан қалай дамиды? Соны қарайтын болсақ, бала ана құрсағында жатқан кезінде эмбрион кезеңінде болады. Эмбрион дамып жатқан кезеңде болады. Осы кезде жалпылама мына жерде тіл болатын болса, мынау ауыз, тілден кейін, ауыз қуысынан кейін фарингс келеді, бізде. Мынаны фарингс деп алайық. Ол жұтқыншақ. Осы фарингсқа жақын клеткалар, жасушалар миграция жасалады да, миға барып, турецкая сетлаға сол жерге орналасады. Осы орналасқан жерін радке пауч деп атаймыз. Сонда, мынау ауыз қуысындағы орал эктодерм бар ғой, фарингсқа жақын клеткалардан барған миграциялар орал эктодермнан дамиды деп сол себепті айтылады. Және де радке пауч осы турецкая сетлада миграцияланған жасушалар құрған себепті радке пауч деп аталады. Осы радке паучтан кейін аденогипофиз дамиды. Яғни гипофиздің алдыңғы бөлігі дамиды. Осы эмбриологиялық жағынан дамуды тағы сабақтың соңында толық қарастырып өтеміз. Енді гормондарына келіп тоқталатын болсақ, anterior pituitary, яғни алдыңғы бөлігі гипофиздің әртүрлі гормондар бөледі. Ол қандай гормондар? Олар FSH, LH. FSH, LH олар гонадсқа баратын гормондар. Гонадс ол аналық без болуы мүмкін, аталық без болуы мүмкін. Осы гормондар жыныс бездеріне барады да, өзінің қызметтерін атқарады. Мысалы, сіздер естіген боларсыздар, аналық бездің поликистозы деген сияқты аурулар, немесе әртүрлі гормонал бұзылыстарымен жүретін аурулар, немесе менструальды цикл, солардың барлығын қарастырған кезімізде осы FSH, LH туралы сөйлесетін боламыз. Оған тағы толықтай тоқталамыз. Одан кейін гроус гормон. Гроус гормон өсу гормоны. Өсу гормоны ол да anterior pituitaryдан бөлініп, жалпылама оның метаболизмі бірінші болып
бауырға барады. Бауырдан кейін ол сүйектер мен бұлшықеттерге әсер ету арқылы осы сүйектер мен бұлшықеттердің өсуіне, дамуына жауап береді. Егер де ол жеткіліксіз болатын болса, адамда, балаларда бой өспей қалуы немесе көп болып кетсе, нақтылай бой өсіп кетуі деген сияқты аурулар кездесуі мүмкін. Одан кейін гормон TSH, тироид стимулейтинг гормон. Біз барлығымыз айтқандай жаңағы бірінші болып гипоталамуспен регуляция жасалады деп айттық қой. Сонда TSH бұл гипофиздан бөлінетін болса, гипофизден бөліну үшін регуляцияланады гипоталамустан бөлінген тироид релизинг гормон. Сонда гипоталамустан, мысалы, тироид релизинг гормон бөлінетін болса, гипоталамустан барады питуитари гландқа. Осы тироид релизинг гормонның әсерінен тиреотрофтардан питуитари гландта тироид стимулейтинг гормонды бөлетін жасушалардың стимуляциясының әсерінен тироид стимулейтинг гормон питуитари гландтан бөлінеді. Осы бөлінген кезінде жалпы осы гормон қанға шығады да өзінің қалқанша безге барады. Мынау қалқанша без деп алсақ, қалқанша без өзінен Т3, Т4 гормондарын бөледі. Сонда TSH-тің маңыздылығы бұл жерде қазір түсіндіріп жатқанымның себебі, мысалы, зоб аурулары болады. Зоб аурулар гипертиреозбен өтуі мүмкін, немесе гипотиреозбен өтуі мүмкін. Гипертиреоз или гипотиреоз дегеніміз не? Гипертиреоз ол қалқанша бездің көп кей факторлардың әсерінен көптеген Т3, Т4-ті бөлуі. Ал гипотиреоз дегеніміз ол Т3 пен Т4-тің аз бөлінуі. Екеуі де зоб болуы мүмкін. Мысалы, осы кезде қалқанша безде проблема болып зоб болатын болса, ол біріншілік болып табылады. Ал егер де питуитари гландта, гипофизда проблема болатын болса, ол екіншілік болып табылады. Сол себепті біз біріншілік немесе екіншілік зоб екенін диагностика жасау үшін Т3, Т4 пен бірге TSH-ті қан анализінде тексеруге жібереді екенбіз. Яғни диагностика үшін бірге қалқанша безден бөлінетін гормондар және де TSH-ті бірге тексеруіміз обязательно болып табылады. Енді Т3, Т4 дегенде, мысалы, стероид гормондардың барлығы, олар қанға шыққан кезде стероид гормондар сияқты жұмыс істейді. Сол механизммен жұмыс істейді. Стероид гормондар, олар протеиндерге байланысып тасымалданушы еді. Сонда осы тироид гормондар протеиндерге байланысып тасымалданғаны себепті осы тироид гормондар екі түрлі болады. Олар еркін болуы мүмкін, свободный, немесе общий болуы мүмкін. Общий дегеніміз не? Ол протеинмен байланысқан түрі. Тироид гормондар қанға шыққан кезде протеинмен егер байланысатын болса, ол общий тироксинді құрайды. Ал егер де қалқанша безінен өзінен бөлінетін болса, ол еркін, свободный тироксин болады. Сонда анализдерге, зобпен ауырған адамдарды анализдерге жіберген кезде, біз еркін тироксинмен бірге TSH-ті тексеруіміз керек екен. Себебі общий тироксин ол нақты қалқанша безінен бөлініп жатқан гормондар көбейіп жатыр ма немесе азайып жатыр ма, оны бермеуі мүмкін. Белокпен бірге көрсетпеуі мүмкін. Белокпен бірге байланысқаны себепті. Енді TSH туралы түсінікті болды деп ойлаймын. Енді АКТГ гормонына тоқталып кетейік. АКТГ гормоны да тура гипофиздан бөлінеді, алдыңғы бөлігінен, және де ол да гипоталамуспен, барлық гормондар осы гипоталамуспен басқарылады деп айттық. Енді АКТГ гипоталамуспен гипоталамустың кортикотропин релизинг гормон бөлінеді. Одан кейін осы гормон питуитари гландқа, питуитари гландта антериор питуитарида орналасқан кортикотрофтарға барып, кортикотрофтардың АКТГ бөлінуіне әсер етеді. АКТГ бөлінгеннен соң ол адrenал гландқа барады.
ол бүйрек үсті бездері. Бүйректің үстінде орналасқан, Адrenal гландта жалпылама екі бөлік бар, қыртысты қабат және де мыйлы қабат. Қыртысты қабатты да біз үшке бөліп қарастырамыз, оны адrenal гландта сөйлескен кезімізде айтатын боламыз. Ал мыйлы қабатта жеке тағы гормондар бөлінеді. Ал қыртысты қабатта үш бөлігінен үш түрлі гормондар бөлінеді. Осы қыртысты қабаттан бөлінетін екі зонаға тиесілі гормондар, яғни олар кортизол, глюкокортикоидтар, сонымен қатар андрогендердің синтезі осы АКТ-ға тікелей байланысты. Сонда қыртысты қабатының бір зонасы мен мыйлы қабатынан бөлінетін гормондардың регуляциясы, олар басқа заттармен, басқа механизммен регуляцияланады. Оны адrenal гландта айтқан кезімізде айтатын боламыз. Енді адренокортикотропный гормон көп болса, кортизол, андрогендер көп болады. Ал егерде кортизол көп болып, андроген көбейіп кетсе, олар негатив фидбакпен АКТ-ны төмендетеді. Соны біліп алуымыз қажет. Енді кей аурулар болуы мүмкін, рактар болуы мүмкін. Сол кезде кей рактарды, андрогендерді блоктау арқылы емделеді. Оны да осы эндокрин сабақтарымызда қарастырып өтеміз. Сол себепті сабақтарымызды барынша қалдырмауға тырысыңыздар. Сондай барынша жақсы пайдалы мәліметтер болады деп ойлаймын сіздерге. Енді пролактинға келейік. Пролактин ол да антериор питуитарийдан бөлінеді, және де кей аурулар пролактиннің көп бөлінуімен өтуі мүмкін. Егерде көп пролактин бөлінетін болса, ол ер кісілерде сүт пайда болып қалуына, немесе әйел кісілерде де, ер кісілерде де сүт бездерінің ұлғайып кетуіне алып келуі мүмкін. Ол пролактиннің көбейіп кетуімен. Сонда пролактиннің жалпы функциясы сүт бездерін өндіру, сүтті өндіру, сүт бездерінен. Сондай болып келеді. Ал сүттің секрециясы тағы окситоцинмен бірге байланысты болып келеді. Онда келесі сабақта қарастырамыз. Одан кейін бета-эндорфин. Бета-эндорфин ол жалпылама преопиомеланокартин деген зат бар. Оны біз келесі сабақта қарастырамыз. Оған қысқаша мәліметті бүгін сабақтың соңында айтатын боламыз. Преопиомеланокартин үш түрлі гормонды құрайды. Осы бета-эндорфинді, одан кейін адренокортикотропный гормонды, және де меланотропинді, меланоцит стимулятинг гормон. Осы үш түрлі гормонды құрайды. Йосемалида сондай үш түрлі гормонды айтады, бірақ орысша мәліметтерде липотропинді да айтуы мүмкін. Сондай. Одан кейін бета-эндорфинді осы преопиомеланокартинға тоқталған кезде нақтылай тоқталатын боламыз. Одан кейін posterior pituitary. Сонда anterior pituitaryда жалпылама білетін нақты мәліметтер аденогипофиз деп те аталады басқаша, және де олар орал эктодермнан дамиды, Радке пауч дамиды. Олар әртүрлі клиникалық жағынан маңызды осы гормондарды бөледі. FSH, LH, growth гормон, тироид стимулятинг гормон, АКТГ, пролактин, бета-эндорфин. Сондай. Енді posterior pituitary. Олар нейрогипофиз деп те аталады, және де нейроэктодермнан дамиды. Қазір эмбриологияға қысқаша тоқталамыз. Сол кезде нейроэктодерм қалай келіп шығады, және де Радке пауч қалай келіп шығады, соларды түсінетін боласыздар. Осы posterior pituitaryда гипофиздің артқы бөлігінде окситоцин және де антидиуретический гормон ADH сақталады. Тек сақталады. Соны есте сақтап алуларыңыз қажет. Себебі олардың секрециясы гипоталамуста жүреді. Гипоталамуста екі түрлі ядролар бар, супраоптик және де паравентрикуляр деген ядролар бар. Осы екі ядро ADH и окситоцинді синтездейді, секрециялайды, және де нейрофизин деген протеиндердің көмегімен гипофизге тасымалданады. Транспорт жасалады. Сол транспорт жасалып, артқы гипофизда олар сақталып тұрады.
сондай синтез жасалмайды. Нақты білетін мәліметтер, артқы гипофизға тиесілі білетін мәліметтер нейрогипофиз деп те аталады, нейроэктодермнан дамиды. Және де антидиуретический гормон окситоцин екеуінің сақталуы осы жерде болады. Осы ADHE окситоцин супраоптик паравентрикуляр ядролардан синтезделеді. Олар гипоталамуста орналасады. Және де осы синтезделген соң нейрофизин деген протеиндермен транспортталады. Енді меланотропин. Меланотропин меланоцит стимулейтинг гормон. Ол intermediate lobe. Мынау гипофиз болатын болса, мына жерде аденогипофиз, ал мына жерінде intermediate lobe, мына жерінде posterior pituitary, нейрогипофиз. Сонда intermediate lobe'дан меланоцит стимулейтинг гормон бөлінеді. Олардың функциялары қандай? Меланоцит стимулейтинг гормон меланотропин деп те аталады, және де терідегі түске жауап береді, пигментке жауап береді. Мысалы, ол бөлініп, теріде әртүрлі клеткалар болады. Ол клеткалар, мысалы, меланоциттер деп аталады. Осы меланоцит стимулейтинг гормон меланоциттарға әсер ету арқылы меланин деген MSH деп жазып қойын. Және де мынау меланоцит. Ал осы MSH меланоциттарға әсер ету арқылы меланин деген пигментті шығарады, өндірілуіне көмектеседі. Және де ол меланиннің қызметі күн сәулесі түскен кезде осы теріні күн сәулесінен қорғап қалу. Және де кей эндогенді немесе экзогенді факторлар болуы мүмкін. Мысалы, кей факторлар ДНК синтезінің бұзылыстарымен жүретін, немесе кей мутациялармен жүретін. Сол кездерде осы клеткалар бұзылысы байқалады. Осы бұзылысы болған кезінде репейр деген механизм қосылады. Репейр, регенерация деп атайды ғой. Ал егерде кей аурулармен жүретін, мысалы, кей ауруларда осы репейр механизмі бұзылып қалуы мүмкін. Сол кезде репейр механизм бұзылып қалатын болса, күн сәулесінен меланин теріні сақтай алмағаны себепті рак келіп шығуы мүмкін. Сондай. Оны тағы қарастырамыз. Онкология сабақтарымызда сондай. Енді краниофарингиома. Оған тоқталудан алдын эмбриологияны толықтай бір қарастырып өтейік. Мынау мысалы жатыр, Енді күшті сыза алмаймын. Мынау жатыр болатын болса, жатырдан кейін фаллопий түтігі бар, және де аналық без бар, Мынау аналық безде әртүрлі гипофиздан жаңағы айтқанымыздай FSH, LH-тің регуляциясымен жүретін процестер болады. Ол процесте, мысалы, әйелдерде кездесетін менструальды цикл, Ол менструальды цикл, мысалы, жалпылама менструальды циклды қарастырған кезімізде орташа есеппен біз 28 күнді аламыз. 28 days деп жазып қойын. Және де ол менструальды циклды қарастырғанымызда екі фазаны қарастырамыз. Немесе кей деректерде 3 фазаны да айтады. Яғни овуляция 14-ші күнде болатын болса, 14-ші күнде болатын болса, овуляцияға дейін бір фазаны, ал овуляциядан кейін бір фазаны қарастырады. Ал кей деректерде овуляторная фаза деп те овуляцияны да қосады. Мына фолликулар фейз болса, фаза, ал мынау лютеиновая фаза. Сондай. Ал 14-ші күнде овуляция болады. Ovulation дегеніміз не? Мысалы, аналық безде әртүрлі фолликулярная фазада әртүрлі фолликулалар
дамиды және де жетіледі, иә. 14-ші күнге қарай жетілген кезінде алдыңғы позитив фидбэкті түсіндірген сияқты эстрогендер, иә, эстроген гормон, ол әйелдердің гормоны, иә. Осы позитив фидбэк береді гипоталамусқа. Гипоталамустан гонадотропин релизинг гормон бөлінеді, және де ол гипофизге сигнал береді. Гипофиздан FSH, LH көп бөлінеді. LH көп бөлінуінің себебі осы жасушаларда, фолликулаларда овоцит деген жасуша болады, иә. Сол фолликулаларды жарып беру. Сондай. Жарып беретін болса, овуляция болады да, осы овоцит сыртқа шығады. Сондай. Овоцит сыртқа шыққан кезде ол фаллопий түтігіне барады. Иә? Фаллопий түтігінде мына жақтан сперматозоид келетін болса, олар бірге зигота құрайды. Зигота құрудың алдын тағы бір механизмді айтып кетейік. Осы фаллопий түтіктерінде әртүрлі кірпікшелер болады. Ол кірпікшелердің қызметі осы зиготаны жатырға қарай жылжытып беру. Осы зигота фаллопий түтігінде орналасқан кірпікшелердің көмегімен жатырға қарай жылжиды. Себебі осы зигота осы кірпікшелердің көмегімен жатырға жылжыған кезде жатырға келген кезінде олар имплантация болады. Имплантация ол жатырдың қабатына жабысуы, ол 6-10 күндер болады. Сондай. Енді бұл жерде кірпікшелердің маңыздылығы неде? Мысалы, әйелдерде инфекция болуы мүмкін, ол pelvic infectious disease. Яғни тазда әртүрлі инфекционды аурулар болып қалуы мүмкін. Сол кезде инфекциялық аурулардың барлығы қабынумен жүргені себепті осы кірпікшелерге дәнекер тіні пайда болып қалады. Дәнекер тінімен жабылып қалады кірпікшелер. Сонда дәнекер тіндер осында пайда болып қалғаны себепті олардың қозғалысы бұзылады. Қозғалысы бұзылатын болса, зиготаның жатырға қарай жүруі болмағаны себепті осы жерде эктопик прегнанси пайда болып қалады. Яғни внематочная беременность. Сонда ол баланы аборт жасау керек болады. Сондай. Ол бала ішінде дамымайды, эмбрион дамымайды, Осыны түсініп кетейік қазірге. Тағы гинекология сабақтарында қарастырамыз, тағы тереңірек, Енді тағы жаңағы механизмімізге тоқталайық. Сонда бұл зигота 6-10 күнде жатырға қарай барып, имплантация болады екен, имплантейшн, Бірақ бұл зигота 6-10 күнге дейін тек бір клетка болып қана бармайды. Яғни 6-10 күнге дейін ол зигота метоз немесе мейоз процестерімен клеткаларға бөлінеді. Осы бөлінуі, мысалы, ол зигота 4 клеткаға бөлінген кезде, давайте мынандай сызайық, 4 клеткаға бөлінген кезде, осы 4 клетканы морула деп аталады. Осы зигота 4 клеткаға дейін бөлінуі 4-ші күн болады. Сондай. Зигота пайда болғаннан кейін 4-ші күні морула пайда болады екен. Және де 5-ші күн, осы клеткалар тағы да көп бөлінеді. Көп бөлінеді, арасында сұйықтық пайда етіп қояды. Сонда көп клеткалар мен арасындағы сұйықтық болған жасуша бластоцист деп аталады. Және де осы пайда болған жасуша енді барады да 6-10 күн
имплантация болып жатырға жабысады. Сондай. Енді жатырға жабысқаннан кейін осы клетка, жасуша 8-14 күндер екі лайерға бөлінеді. Ол жоғарғы жағында эпибласт, астыңғы жағында гипобласт. Жазып қойын. Так, хайпобласт. Ал үстіңгі жағында эпибласт. Ал хайпобласттан амниотик флуид пайда болады, амниотическая жидкость. Ал эпибласт тағы үшке бөлінеді, 3 лайерға. Ол лайерлар қандай? Ол эктодерма, мезодерма и эндодерма. Енді мезодермадан, давайте мына жерге жазайық, мезодермадан дамиды бізде қан тамырлары, және де лимфа түйіндері, дәнекер-тін, солардың барлығы мезодермадан дамиды. Ал эндодермадан ас қорыту жолдары дамиды, gastrointestinal tract. Ал эктодерманың өзі, мына жерге қызыл деп жазайын, но эндодерма. Мынау эктодерма. Мынау қызыл эктодерма деп алсақ, эктодерма тағы үшке бөлінеді. Ол surface эктодерм, және де neural tube, neural crest cells. Сонда neural crest cells болса, surface эктодермнан дамиды, мысалы, oral эктодерм, эктодерма, тері, ал neural tube-тан ми дамиды, brain. Ал neural crest cells-тан жүйке жүйесіне қатысты ганглиондар, ганглиялар, солардың барлығы дамиды. Енді бұл жерде эндокринологияда не үшін біз эмбриологияға тоқталып отырмыз? Жаңағы anterior pituitary, anterior pituitary дамушы еді oral эктодермнан. Oral эктодермдағы жасушалар миграция болған себепті ратке паучты пайда етіп, ратке паучтан эмбрионал кезеңде anterior pituitary дамушы еді. Сондай. Енді нейроэктодермнан, тоже эктодермға жатады, нейрал эктодермнан дамиды бізде posterior pituitary. Осыны толықтай кетейік қазір. Сонда бізде 4-ші күн морулы пайда болды зиготаның бөлінуінің әсерінен, бөлінуінің себебінен. 5-ші күн бластоцист пайда болды. 6-10-ші күн клетка жатырдың стенкасына жабысты, имплантация болды. Және де 8-ші күн, 4-ші күн 2 лайерға бөлінді. Гипобласттан амниотик флуид, эпибласт тағы 3-ке бөлінді, 3 лайерға. Эктодерма, эндодерма, мезодерма. Эктодерма тағы 3-ке бөлінді, surface эктодерм, neural tube, neural crest cells. Мезодермадан қан тамырлар, лимфа түйіндер, gastrointestinal tract, эндодермадан дамитын болды. Эктодермадан, surface эктодермнан oral эктодерм, тері адамның терісі, солар дамитын болса, neural tube-тан ми, brain, neural crest cells-тан ганглиондар,
жүйке жүйесіне тиісті дамитын болды. Anterior pituitary ол орал эктодермнан дамиды, яғни surface эктодермға тиесілі, ал нейрал эктодермнан posterior pituitary дамитын болды. Сондай. Енді нені түсінеміз? Краниофарингиома. Ол дегеніміз не? Яғни ол радке паучтан келіп шығатын ісік деп айтайық, радке паучтан келіп шығатын ісік, яғни радке паучтан келіп шығатын болса, яғни туретская сетлада гипофиз орналасады. Гипофиздің дамуы үшін алдыңғы гипофиз радке паучтан дамиды. Сонда радке паучтан пайда болған ісік, тюмор, осы краниофарингиома деп аталады. Енді осы ісік пайда болып қалған кезде масс эффект береді. Бірінші түсінетін зат масс эффект береді. Масс эффект дегеніміз не? Осы ісік ұлғая, ол ісік злокачественный емес, доброкачественный. Осы масс эффект үлкейе масс эффект береді, тюмор. Үлкейе масс эффект береді. Ол кезде басым миға түскен себепті адамда головная боль, бас ауруы және де жүрек айнуы пайда болуы мүмкін. Сонда бұл көбірек жас балаларда дамиды. Childhood дейді. Жас балаларда бас ауруы, жүрек айнуы осы масс эффекттің әсерінен болуы мүмкін. Немесе осы масс эффекттің әсерінен аденогипофизда әр түрлі көп клеткалар болады. Жаңағы айтқанымызда, АКТГ бөлетін кортикотрофтар болады, немесе тиротрофтар болады, TSH бөлетін, лактотрофтар болады, пролактин бөлетін. Олар пролактин болуы мүмкін, немесе АКТГ болуы мүмкін. Бірақ көбірек жағдайда осы краниофарингиома аденомалар кезінде осы лактотрофтардың аденомасы пайда болып қалады. Яғни пролактинома көбірек пайда болып қалады. Көп аденомаларда, краниофарингиомада пролактинома пайда болады. Сонда пролактинома пайда болатын болса, оны емдеуіміз керек. Біз дофамин агонистерімен. Оны не үшін? Оны да қарастырамыз. Яғни пролактинома кезінде жаңағы айтқанымыздай ер кісілерде сүттің пайда болып қалуы, ер кісілерде де, әйел кісілерде де сүт бездерінің үлкейіп кетуі сондай байқалуы мүмкін. Немесе әйел кісілерде менструацияның бұзылуы сондай мен кешуі мүмкін пролактинома, лактотрофтардың аденомасы. Одан кейін бұл клеткалар көп бөлініп кетсе, осы ісіктің әсерінен басқа клеткалар пролактин көп бөлінуімен жүрсе, басқа клеткалар гипофункциямен жүруі мүмкін. Яғни басқа клеткалар, басқа гормондарды бөлетін клеткалар өз гормондарын аз-аздан бөлуі мүмкін. Мысалы, АКТГ азайып қалады, немесе TSH азайып қалады деген сияқты солай жүруі мүмкін. Ол гипопитуитаризм деп аталады. Хайпопитуитаризм, яғни питуитаризм. Сондай. Бұл кезде АКТГ-ның төмендеп кетуі, TSH-дің төмендеп кетуі, FSH солардың барлығы төмендеп кетуі. Сонда пролактиномамен жүрсе, гипопитуитаризммен де жүреді екен. Сонда бірінші эффект ол масс эффект болса, екінші эффект ол пролактинома, лактотрофтардың аденомасы, және де үшінші эффект гипопитуитаризм, және де төртінші эффект бар. Ол битемпорал хемианопия. Сондай. Сондай болса, оны қазір түсінеміз. Мына жерде пайда болған ісік, радке паучтан пайда болған ісік, яғни туретская сетланың жоғарғы жағында хиазма болған себепті, ол хиазманы тағы қазір қарастырамыз. Осыдан кейін осы
ісік хиазманы басып қояды. Хиазманың бұзылысы әсерінен битемпорал гемианопия деген көздің екі шеті көрмейтін ауру пайда болып қалады осы адамдарда. Одан кейін осы ісіктерде кальцификациялар пайда болуы мүмкін, кальций тұздарымен жабылып қалуы мүмкін осы ісік, және де арасында холестерин кристалдары да кездесуі мүмкін. Осы кальцификациясының әсерінен МРТ-да ақ дақтар пайда болып қалады. Сондай. Краниофарингиома радке паучтан дамитын тюмор, және де ол холестерол кристалдарын және де кальций тұздарын өзінде болады. Осы ісікте пайда болып қалады холестерол кристалдары мен кальций тұздары, және де ол битемпорал гемианопияға алып келуі мүмкін. Және де гистопатологиясын қараған кезімізде motor oil-like fluid дейді. Яғни краниофарингиома осы ісіктен кішкене бөлік кесіп алып, микроскоппен қарайтын болсақ, микроскоппен машинаның май тәрізді бөлік көрініп қалады. Соны motor oil-like fluid деп атайды гистопатологиясында. Енді жалпылама кейстерде қалай келуі мүмкін осы краниофарингиома? Яғни баланың, кішкентай бала бас ауруымен, жүрек айнуымен келді, және де МРТ-да осындай ақ-ақтақтар пайда болып қалды деген сияқты келіп, осы диагнозды тап деп сұрауы мүмкін. Ол краниофарингиома, немесе тура осындай кез келіп, балаларда бас ауруы, жүрек айнуы кездеседі, және де битемпорал гемианопия көрінеді, және де осы аурудың гистопатологиясын айт деп айтуы мүмкін. Осы кезде сіз motor oil-like fluid деп соны белгілеуіңіз керек болады. Бұл жерде нақты білетін заттарымыз радке паучтан дамиды, холестерол кристалдар мен кальций тұздарын өзінде сақтайды, өзінде болып қалады, пайда болып қалады, битемпорал гемианопияға алып келеді, гипопитуитаризмға алып келеді, және де көбірек пролактиномамен кешеді. Пролактиномамен өтеді осы ауру, және де гистопатологиясы motor oil-like fluid within tumors. Сондай айтуымыз керек. Енді бізге қалды битемпорал гемианопияны түсіну. Өшіре салайын. Енді битемпорал гемианопия. Мынау екі көз болатын болса, көзді екіге бөліп қарастырамыз. Яғни көздің ішкі жағы және де сыртқы жағы. Ішкі жағы ол назал бауынға жақын орналасқан себепті назал сайт деп аталады, ал сыртқы жағы темпорал бауын, яғни самай сүйегі бар ғой, сол жақта орналасқан себепті темпорал сайт деп аталады. Сондай. Енді темпорал сайт и назал сайт болған себепті енді көздің сыртқы жағына көруге жауап беретін нерв жасушалар көздің ішкі жағында және де темпорал сайтқа қарама-қарсы орналасады. Мына жерде орналасады, нерв клеткалар. Мына жақта да тура сондай. Темпорал сайтты көруге жауап беретін нерв клеткалар көздің ішкі жағында және де темпорал сайтқа қарама-қарсы жақта орналасқан болады. Назал сайтты да тура сондай, соған қарама-қарсы. Назал сайтты көруге жауап беретін нерв жасушалар, олар да қарама-қарсы жақта көздің ішкі бөлігінде, көздің ішінде орналасқан болады. Сондай. Енді темпорал сайтқа жауап беретін нерв жасушаларынан кететін нерв хиазма жасайды. Хиазма құрып, миға барады. Ал назал сайтты көруге жауап беретін нерв жасушаларынан нерв кетеді, ол тракттарға барып, сондай көру орталығына барады, миға.
Сонда хиазманы қайсысы құрып жатыр? Хиазманы темпорал сайтты көруге жауап беретін нерв жасушаларынан кеткен нерв хиазма құрап жатыр. Және де хиазмаға жақын бізде турецкая сетла орналасқан. Және де осы турецкая сетлада гипофиздердің әр аденомалары болған кезінде осы хиазманы басып қояды. Хиазманы басып қояды. Сол кезде осы ми нервтері зақымданғаны себепті темпорал сайтты көруге жауап берген клеткалардың жұмысының бұзылысы нәтижесінде адамның темпорал сайты көрмей қалады. Яғни адамның көзінің сыртқы жағы көрмей қалады. Осындай. Мысалы, мынау екі көз болса, мынау екі шеті көрмейді битемпорал гемианопияда. Сол себепті де не үшін битемпорал гемианопия? Би дегеніміз екі көзде орналасқан, темпорал дегеніміз темпорал сайтты көрмеуі, және де гемианопия көздің жарты бөлігі көрмеуі. Сол үшін битемпорал гемианопия деп атаймыз. Сондай. Ол көбірек аденомалардың әсерінен болады екен. Аденома ол питуитари гландтан пайда болған ісік, және де битемпорал гемианопияның эндокрин жүйесіне байланысты пайда болуы осы аденомалардың әсерінен, хиазманы басып қалуының әсерінен пайда болады екен. Енді неге тоқталамыз? Так. Мына жерде келесі сабаққа азғана тоқталып, келесі сабақтың тақырыбын азғана бастап кетейік. Мына жерде FSH бар, LH бар, TSH бар. Одан басқа тағы бір гормон бар. Жалпы гормон молекулалары болған кезде, үлкен молекула болатын болса, бүкіл гормондар, олар екі түрлі сабюнитті болады. Альфа сабюнитті, және де бета сабюнитті. Енді бұл жерде альфа сабюнитті гормондар мен бета сабюнитті гормондардың айырмашылығы неде? Альфа сабюнитті гормондарға жаңағы айтқандарымыз жатса, FSH, LH, TSH, сонымен қоса хорионик, хармон, хорионик, гонадотропин, ХГЧ жатады. Бета сабюнитқа басқа гормондар. Сонда альфа сабюнитті гормондарға осы 4 гормон жататын болса, олар табиғаты жағынан, молекулалық түзілуі жағынан бір-біріне өте ұқсас болған себепті бір гормон, осылардың ішінде бір гормон өсетін болса, екінші гормонды өседі. Сондай. Мысалы, ХГЧ асып кетсе жүктілік кезінде, TSH жоғарылайды, LH жоғарылайды, FSH жоғарылайды. Ал бета сабюнитті гормондар, олар өздері специфик болады. Бір-біріне ұқсамайды олар. Түзілуі жағынан бір-біріне ұқсамайды, ал альфа сабюнитті гормондар түзілуі жағынан бір-біріне ұқсаған себепті біреуі көбейіп кетсе, басқалары да көбейеді. Сондай. Енді ХГЧ туралы қысқаша айтып өтейін. Сондай. Мынау матка дедік қой. Жаңағы айтқан кезімізде. Мынау маткаға жабысатын клетка имплантация болып жатқан кезінде жатыр стенкасы мен осы клетканың арасында жасушаларды пайда етеді. Осы жерден имплантация болып жатқан кезде әртүрлі жасушалар өсіп шығады, пайда болады, дамиды. Ол жасушалар синситиотрофобласттар деп аталады. Трофобласт, Осы синситиотрофобласттар бета, хармон, хорионик, гонадотропин бөледі. Осы гормон негізі қанда 8-ші күн пайда болады. Ал 10-ші күннен бастап 10-14-ші күндерде ол мочада пайда болады.
зәрде пайда болады, иә. Сол себепті осы ХГЧ гормон зәрде пайда болғаны себепті осы эмбрион жатыр стенкасына жабысты деген белгіні берген себепті ол әйел кісілерде тестте плюсті береді. Яғни жүктілік пайда болды деген мағынаны береді. Сонда зәрден анықтайтын тест ХГЧ гормонын көрсетеді екен. Ол ХГЧ неден пайда болады? Яғни осы эмбрион жатыр стенкасына жабысты, одан кейін эмбрион дамиды деген мағынада осы жүктілік пайда болды деп айтылады. Бетта ХГЧ. Оның басқа да түрлері бар. Оны тағы кейінірек қарастырсақ болады. Сонымен альфа-сабюнитті гормондар жаңағы ХГЧ өсетін болса, әйел кісілерде осы гормондарда өскен себепті осы жүктілік кезінде әйелдерде, жүкті әйелдерде тахикардия, яғни жүректің көп соғуы, тершеңдік, осы TSH-тің жоғарылауынан сондай симптомдармен кешуі мүмкін. Бүгінгі сабағымыз түсінікті болды деп ойлаймын. Егер де осы сабаққа байланысты әртүрлі сұрақтарыңыз болатын болса, осы комментарияға жазып қалдырсаңыздар болады. Және де әртүрлі фидбактарға, сонымен қатар әртүрлі осы Медекс тимға әртүрлі идеяларға, ойларға біз ашықпыз. Пайдалы білім алдыңыздар деп ойлаймын. Барлықтарыңызға рахмет.